біраз адамдар жүр осы Қазақстанда. Мен елшімін дейді, мен алаң елшімін, мен айтқан естіген жаңағы тыңдау керек деген сияқты әңгімелер айтып жатыр да. Бірақ сіз елшімін деп айтпайсыз саған. Айтпайсыз да, бірақ оны елшілер туралы Құранда жазылып тұр екен. Ей адам балалары, егер сендерге іштеріңнен өздеріңе аяттарымызды түсіндіретін елшілер келсе, сонда біреу сақсында өзін түзелтсе, оларға бір қорқу да, әрі оларға қайғырмайды. Яғни мында айтылып тұр ғой, елшілер. Енді сіз қазір айтпасаңыз да, елшінің рөлін атқарып жүрсіз. Былай енді, мына елші дегенді, елші қандай ол? Мына ол да Інжілден басталады. Ғиса пайғамбардың артына 12 сахаба ерген, елші ерген. Оны ол кезде ол елші деп айтты. Оларды ол кезде елші деп, сонымен елші деген христиан дінінде бекіп қалды. Олар сахабалар. Яғни келген Құран пайғамбар арқылы түскен кітаптарды әрі қарай жалғастырып, оны таратушы, түсіндіруші. Түсіндіруші, солай түсіндірді. Ғиса пайғамбар ол елшілерге түсіндірді, өзінің көмекшілеріне, сахабаларға, сахабалар алды таратты. Сол сияқты ислам діні толық болып бекіп, Құран түсірген кезде, сол кезде Мұхаммед пайғамбарымыздың соңына қаншама сахабалар ерді. Бұл тек қана негізгі 4 сақа болғанмен қаншама сақа, Арыстан баба, Үкәшада, бұлардың бәрі елші. Яғни Құранның аятын түсіндіруші елшілер. Құранның аятын түсіндім. Бірақ олар Құранның аятын бұрын жеке-жеке ешқайсы Алла Тағала тікелей хабарласа алмайды. Яғни Алла Тағаламен тікелей хабарласатын елшілікті ол кезде Алла Тағала алып тастады. Бұрын болды ғой. Енді алып тастады. Бұрынғы мына Ғиса пайғамбардың артына жүрген еншілер, ол тек қана өз иеміз деді, Ғиса пайғамбар арқылы қана қабар алды. Ұрық әкеден. Енді Мұхаммед пайғамбарымызға өз елшілігін бекітті, сонан кейін енді бүкіл пайғамбарлар болсын, бүкіл жер бетіне әлемнен келген бәрі тек қана Алладан басқа тәңір қуат жоқ. Оның сол қуаттардың енді елшісі Мұхаммед деді. Яғни сол қуат енді бірақ адам арқылы Мұхаммед арқылы таратады деп үкім түсті. Енді ол енді Мұхаммед деген елші, Мұхаммед елші болып аталды да, ол Алламен екі ортадағы. Алламен екі ортадағы. Онан біздің жауапкершілік алынып тастады. Құранда да солай айттым. Сен оларға тек кім сенің алдан келсе, тек сен соларға ғана түсіндірушің деп. Сөйтті ол пайғамбарлық тек қана арабтарға ғана да жалпы әлемге Мұхаммед елші болып бекіді. Бекігеннен кейін сол қалғандарымыздың бәрі біздің елшілігіміз Мұхаммед пен аралық адамдардың. Қазіргі менің елшілігім, егерде мен өзім едім, мен тек Мұхаммедпен белгілі бір істермен ғана байланысты. Маған берілген аманат бар. 1000 сарайдың есігін ашасын деді. Яғни ол 1000 ғылым мектебі, 1000 ақпараттық жүйе. Соны мен ашам, бірақ оның ішіндегісінің бәрін сен соны оқып таратасың демеген. Яғни оған енді мен арқылы талай адамдар жалғанат өзі әрі қарай. Оған мен кім жалғаны батыр, оны Құдай біледі. Кітап шығады, жазады, шығармашылық, барлық салада ол өркенет даму керек, ғылым даму керек. Меған берілген нәрсе осыны қалай да осы қазіргі барған осын жағдайды түсіндіру, соны жазып кету. Қаншалықты оны мен атқара аламын? Менің атқарған ісімнің нәтижесіне қарай ғана мен ертең өлгеннен кейін барып елші болған екен деп бекейді. Қазір мен елші емеспін. Себебі мен ол істерді атқарып болған жоқпын. Мен істерді атқарып болған жоқпын. Сондықтан мен қазір елшімін деп ол елші деген белгілі бір істерді атқарып меңгерушін айтады. Мен оны меңгермейді, мен қалай елшімін деп айтамын. Сол сияқты ол тек қана ол елшілікке кез келген адамға елшілік қасиет береді. Ол қасиет, тек қана қасиет сен. Бірақ сен соны толық атқарып шығуың керек. Сен оны атқарып шығарасың ба, әлде сен оны сираттан құлайсың ба? Ол екі талайсыз. Өйткені Ибліс қандай жағдайда сендердің тура жолдарыңда отырып аламын деп уәде берген. Енді бұның тағы бір енді бір берілген аманаттың біреуі осы қалайда әуле әмбиелер арқылы оқылып жатқан кітапты таратып соны жазу етті. Соны мен 6-шы күнге дейін жазып болған кезде Ибліспен кездестірді. Ибліспен кездестіріп келіп мойнымен қолды алды. Ол адам болып келді. Келді, сен жеңдің деді.
Мен оянып кетіп ойландым. Мен қалай сонда мен Иблис жеңдім? Өзі түсінген жоқым да. Сөйтсем, бұл сол ана алты үн арқылы, яғни рухани үн жалғанып болды. Енді соғысы кітап арқылы кім соны меңгереді, сол Иблисті жеңген болып есептеледі деген екен мен кейіннен түсіндім да. Оған кез келген, яғни Иблис, ол бірінші сатысы, бірақ онымен аяқталмайды. Екінші ілімнің жолы бар енді. Алан, біз енді қазір өзімізге керекті мұның бәрін рух туралы түсініктерін бәрін жинап болдық, алып болдық. Енді ар жағында енді біздің енді ілімнің жолы бар ғой өтетін. Сол уақыттарда ол не? Ол жанмен байланысты. Ол өте күрделі. Оған енді міндет түрде әйелдердің қатысы керек. Сондай жағдайда Иблиспен тағы да мен күрестірді. Мойнымнан ұстатты. Мынау қарасам мойнымда ақ таңдақ тұр мінекей. Осы Иблистің тырнағының ізі. Сөйтіп енді сені мойнымнан ұстайын деді әйелдер арқылы. Сол әйелдер арқылы мен сол ол соғыс мен өмірім сол көрге кіргенше мүмкін жалғасатын шығар ол. Ол жалғаса береді. Сондықтан оны сен айтуға болмайды да мен жеңдім, мен елші болып, мен бектім деп. Мен сол мүмкін ма оны атқара алмай қалатын шығармын. Басқа біреу жалғастыратын шығар. Сондықтан ол мен өгізде мен ол елші болып есептемеймін. Елші деген белгілі бір Алланың берген аманат жүйесін толық меңгеріп шығуды, оны кейін сосын өлгеннен кейін барып оны Алла Тағала өзі бекітеді.